Мәжілістен барлық деңгейде мәслихат сайлаулары қоғам үшін жаңа бағытта өтті. Саяси науқан сайлау мәдениетінің қалыптасуына ықпал етеді. Бұл туралы өз пікірлерін білдірген жергілікті ғалымдар мен жоғары оқу орнының оқытушылары айтты. Күні кеше өткен сайлау саяси өзгерістерге жаңа қадам. Осылай деген Ерлан Наурызбаев жастардың белсенділігін алға тартты. Сондай-ақ ол қазақстандық қоғам азаматтық позициясын ашық көрсете алу керек екенін айтады. Бұл сайлаудың ерекшелігі алғашқы рет бір мандатты депутаттардың қатысуы және сонымен қатар Қазақстан Республикасының облыстық және аудандық халық мәслихаттардағы сайлану тәртібінің өзгеруі. Бұл жерде облыс мәслихаттары 50-50% сайланды, бір мандатты депутаттар және партия тізімімен және қалалық аудандық мәслихаттарда бір мандатты депутаттардың болуы. Сайлауға жаңа буынның келуі саясаттың демократия жаққа ауысқанын көрсетеді. Мен жалпы осы сайлауды жақсы көңіл-күймен қарсы алдым. Осы сайлаудан жақсы үміт күтемін. Болашақта осы сайлауға түскен депутаттар жаңа Қазақстанды құрастыратын азаматтар деп танимын. Өз кезегінде жоғарғы оқу орнының оқытушысы Дінмұхамед Кенжебек қазір азаматтық қоғам белсенді және саяси мәдениеті жоғары екенін атап өтті. Қарапайым халық ретінде мен байқадым, қазіргі таңдағы билікке деген немесе жаңандай адамдардың ойын немесе халықтың санасын өзгертемін деген не жаңандай билік басындағы адамдардың емес, қарапайым халықтардың арасынан кандидаттардың шығуы. Учаскелерге барып қарайтын болсақ, жаңандай еркін, тәуелсіз жаңандай бақылаушылардың саны артқан. Бұл деген ол әділетсіздіктің орын алмауына, жаңандай белгілі бір тараптан әділеттіліктің орнауына әр халық, әр адам, әр сарапшы өзінің үлесін қосуда деген ойды білдіреміз. Қазақстанның болашағы үшін, Қазақстанның жаңа Қазақстан үшін белгілі бір тараптан өзгерістер алып келеді деген сенімдеміз. Сондай-ақ сарапшылар жаңадан сайланған депутаттар тың бастамаларды жүзеге асыруға және еліміздің дамуына жаңашыл серпін береді деген сенімде. Аида Хамитова, Алишер Шакубаев, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.